27 шілдеге арналған жұлдыз жорамал. Тоқта, ерлік танытып, табанды болып, барлық қиындықтарға төтеп бере біліңіз. Еш нәрсе кездей соқ болмайды. Болатын нәрсенің барлығы өзіңізге тікелей байланысты болмақ. Егер сіңіз көп табыс түсірсін десеңіз, әрбір қадамыңызды жасылап ойланып барып басуыңыз керек. Тек осындай жинақылықтың арқасында сіңіз өрге жүзеді. Торпақтар үшін бүгінгі күні айналасындағылармен өзара қарым-қатынасы қызықты әрі пайдалы болуы мүмкін. Бірақ мүмкін емес нәрселерге ұмтылмауға кеңес береміз. Тек өзіңіздің жұмысыңызды белсене түрде атқаруға тырысыңыз. Себебі бүгінгі күні сіз қай шаруаны қолға алсаңыз да нәтижелер көңіліңізден шығады. Егіздер, шаруаларыңыз асықпай өз бабымен жүріп жатыр. Сол себепті оларды асығыстырып, жылдам нәтижеге қол жеткіземін деп босқа әуреленбеңіз. Оның орнына сол шаруаларыңызды одан әрі жақсарту үшін не істеуге болатынын ойланғаныңыз жөн. Бүгінгі күні барынша төзімді, сабырлы болып, өзіңіздің әрекеттеріңізді таразылап, ой елегінен өткізсеңіз, тыныштық орнына барлығымен үйлесімділік табасыз. Шаян. Өз игілігі үшін пайдалы іс жасауға бел болған шаяндар үшін жайлы күн болмақ. Идеяларыңызды кеңінен таратыңыз. Сізді қолдаушылардың табылары да сөзсіз. Өз күшіңізге еш күмәнданбаңыз. Алға қойған тапсырмаңызды орындау үшін бар күшіңізді салып көріңіз. Жұмысыңыз көп болса да қорықпауға кеңес береміз. Сіздің бәріне де шамаңыз жетеді. Арыстан, жаңа шаруаларды бастауға сонымен қатар батыл идеяларыңызды жүзеге асыруға қолайлы күн. Бұларды өз әріптестеріңізбен бөлісуіңізге де болады. Бүгінгі күні өзіңіз күтпеген жерден тосын сыйлар мен қаржылық сыйақыларға да ие болып қалуыңыз мүмкін. Бекеш, бұл күні жасай алатын нәрселеріңізді кейінге қалдырмағаныңыз жөн. Сонда ғана үлкен сәттіліктерден үміт күте аласыз. Сіз басшыңызды, әріптестеріңізді, өзіңіздің мықты идеяларыңызбен де таң қалдыра аласыз. Беліңізді бекем болыңыз. Жаңа өзгерістерге де дайын болыңыз. Бастысы өзіңізге ұнайтын нәрселерді жасаңыз. Таразы, бұл күні қорықпай әрекет етіңіз. Жағдайлар мен адамдар сіздің жағыңызда. Тек сақтық шараларын естен шығармасаңыз болғаны. Бүгінгі күні ойланбай әрекет етуге болмайды. Сонымен қатар ерекше, өзгеше шешімдер қабылдауға да дайын болыңыз. Саршаян. Кейбір адамдардың орнын ешкім баса алмайды. Бұл күні жұмыстан, бизнесіңізден қолыңыз тимей, жақын адамдарыңызға уақыт бөле алмауыңыз мүмкін. Сол себепті жақын адамдарыңызға көңіл аударғаныңыз жөн. Олардың орнын ешкім де баса алмайтынын естен шығармаңыз. Мерген, жұмысыңызда да, жеке шаруаларыңызда да көптеген жақсы мүмкіндіктерге қол жеткізуге мүмкіндік зор. Дәлірек айтсақ, шабытыңыз тасиды. Батыл жоспарларыңыз, жобаларыңыз болса, басшыңызға немесе әріптестеріңізге, серіктестеріңізге ұсынып, оларды жүзеге асырудың қадамдарын ойластырғандарыңыз жөн. Өзіңіздің дегеніңізге жетпейтін байтын қасиетіңізді естен шығармаңыз. Тәуешкі, сәттілік, төзімділіктің жемісі. Болып жатқан жағдайларға байланып қалмаңыз. Барлығын жақсарынаға өзгертуге сіздің күшіңіз, мүмкіндігіңіз, ішкі рухыңызда жетеді. Егер сәтсіздіктерге ұшырап жатсаңыз, өзіңізді жасырмаңыз. Тек жоспарларыңызды өзгертіп, басқаша қадам жасап көріңіз. Қателіктерден сабақ ала білудің өзі де үлкен жеңіс. Соқойғыш, бүгінгі күн барынша сәтті өтеді, алайда уақыт ара тұра кішігірім қиындықтарда орын алып тұрады. Бұл күн ресми құжаттарды толтыруға, келісімдер жасасуға барынша қолайлы, тек шарттармен толық танысуды естен шығармаңыз. Балықтар, жанданатын уақыт келді.
ойыңыздағы идеялар мен жоспарларыңызды жүзеге асырып, нәтижесінен ләззат алатын уақыт туды. Бүгінгі күні қол қусырып отырмаңыз. Жоспарларыңыз тіпті баяу орындалып жатса да, өзіңізді дамытып, бір орында қалып қоймаңыз. Сеніңіз, белсенділігіңіздің нәтижесіне өзіңізде қайран қалатын боласыз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.